Алматы іргесіндегі Шұғыл ауылынан шу шықты. Қарапайым халық пен Газ Девелопмент жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жерге таласты. Мұндағы жұртшылық Каменный совхозында еңбек еткен, сөйтіп маңдай тердің ақысы ретінде оларға 153 гектар жер үлестірілген. Уақыт өте жұмысшылар бұл аумаққа үй тұрғыза бастады. Ал серіктестік жерді 2007 жылы сатып алып, осы жылы қоршауды бастаған. Ашынған тұрғындардың базынасын тілшіміз Сәкен Сейітханұлы тыңдап қайтты. Тұрғындардың сөзіне сенсек, жерді 1200 жанға 2002 жылы совхоз кезінде үлестірген. Картаға түскен, әр адам өз жерін көрген. Бірақ құжаты жасалмаған. Сол тұстағы басшылық әне міне жасатамыз деп жүріп, жыл өткен. Артынан ол ауысып, заңдастыру жұмысы сұйылып кеткен. Бірақ жұртшылық оған қарамай, иесі біз деген оймен үй салған. Ешкім келген жоқ. 3 жыл, 4 жыл уже үй салып тұрватыр адамдар бұл жерде. Енді осы жылы 14 жыл май айынан бастап бізді Наурызбай 8 деп Алматыға өткізіп жіберді. Алматыда 7 аудан, соның 8-ші ауданы болып біз кірдік. Сол кезде осы кісілер аяқ астынан шыға келді. Келіп 153 гектар жерді айландырып қоршауды бастаған. Қолдарында жердің құжаттары бар. Қағазға қарасақ 2007 жылы бұл аймақты Газ Девелопмент жауапкершілігі шектеулі серіктестігі сатып алған екен. Здесь народ собрался екен. Жиналған халықтың ешқандай құжаттары жоқ. Бізге қоршау салуға мұрша бермейді. Заң тұрғысында жұмыс істеп жатырмыз. Бұл жерге балабақша, мектеп, аурухана саламыз деп жоспарлап отырмыз. Наши правоустанавливающие документы. Тұрғындар болса ештеңе салдырмаймыз дейді. Олардың айтуынша, серіктестік бұл жердің иесі емес. Оған 2012 жылы Қарасай аудандық соты шығарған үкім дәлел екен. Ауылдың тайлы тұяғы ашынғаннан осындай әрекетке барды. Қоршауды күл парша етті. Болар іс болғаннан кейін серіктестік қызметкерлері келді. Екі тарап аз кем уақыт араздасып, үйлеріне тарасты. Газ Девелопмент жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мен Қараша халық арасындағы жер теліміне тартыс алдағы уақытта аяқталады. 1 қазан күні соттың шешімі шықпақ. Егер жер телімі серіктестік иелігіне өтетін болса, жұртшылық шаңырақ оқиғасын қайталаймыз деп отыр. Сәкен Сейітханұлы, Нұрбол Жұмаділ, Қазақстан ұлттық арнасы.